Мұзарттың экс-мүшесі Мақсат Базарбаев көпшіліктің көзіне жиі көрінуді қойды. Жекедара ән айтып жүрген ел ағасының не ойлағаны бар? Неге өнер әлемінде тың әндер ұсыналмай жүр? Бұл сұрақтардың барлығын Мақсат Базарбаевтың өзіне қойған едік. Толырақ тілші бейне материалында. Әнші Мақсат Базарбаевтың өнерден аулақ кетер ойы жоқ. Сондықтан сері шығармашылықты шыңдап отырмасаң көштен қаласың деп біледі. Мәкең осы күндері халықтың бойын балқытар, әсем ән таппай сандалып жүрген жайы бар. Әндер жазылып жатыр, бірақ андай қатты бір өзімнің ойымнан шықпай қалғаннан соң кейін халыққа да таратқым келмейді да, деп қалып кетіп жатқан әндер көп. Қазір енді қазіргі таңда қандай ән айтатынымызды да білмей қалдық, халыққа қандай ән ұсынатынымызды да білмейсің де кейін кезде. Той әнін айту керек па, жоқ сахна әнін айту керек па, сол бір сондай бір кезең болып тұр да қазір. Орта буын әншілердің қатарына қосылған Мақсат Базарбаев әзірге әндерінің мақамын заманауи стильге салып ауыстыруға асығар емес. Себебі өзі насихаттап жүрген қазақы нақыштағы туындылар сәннен қалмайды деп біледі. Мәңгілік махаббат жырсы болып жүре беремін деген әншінің алдағы уақытта жаңа бейнебаяны да күйдім сүйдім тақырыбын жырлайды. Кім айтты? Әлі мен 18-демін ғой, мен қартайып тұрсам ғой, сен әнін алайын. Ойланып отырым, осы Ербол Спаналиевтің осы неге деген әніне мен бейнебаянын түсіргім керек. Неге неге жаутаңдап жанарың, неге неге деген сияқты сөзде де мән. Мақсат Базарбаев тек шығармашылықтың күйін күйттеп жүрген жоқ. Өмірдегі басты жұмысы отбасы ошақ қасының жағдайына да алаңдай. Өнер иесі әсіресе ұлдарының тәрбиесін мықтап қолға алған. Себебі балаларды жақсы тәрбиелеудің басты құралы оларды бос қоймау дейді. Екі балам мектепте оқиды, бір балам балабақшада. Қызым жекеше ағылшынға беремін. Сосын арифметика дейді ма, соған беремін балдарды. Сосын спортқа беремін. Шахматқа берем, уақыты жоқ та балалар. Келіп кешкісін келеді дағы сүрініп құлаптар уақыттап отыр. Ал Мақсат мырза, сіз балалардың мұндай қосымша курстарына неше қаржы бөлесіз? Таеквондосына қанша бересің? 10,000 теңге бересің. Ағылшынға 10,000 теңге бересің. Арифметика 10,000 теңге бересің. 10,000-нан төмен жоқ қой шұны. Мысалға. Енді шахматына 5,000 бересің. Сол бір 700 теңге кететін шығар. Әр өнер иесі үнемі көш бастаушы сияқты көзге бірінші көрініп тұрады. Олардың өмірі де өнері де өнегелі болса, үлгі алатындар аз болмайтыны анық. Арай Жұмашқызы, Бекболат Әлімқұлов, Хедлайнер.